Үкмет отырысына қайта оралайық. Білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев Астананың өзінде ғана 27 мың сәби балабақша кезегінде тұрғанын айтты. Мәселені шешуге енді салынуы тиіс балабақшалар әсер ететіні анық. Министр өткен жылы қолданысқа берілгендердің 85% жеке меншік үлесінде екеніне тоқталды. Қазір елордада 188 жеке меншік балабақша болса, соның 181-і мемлекеттік тапсырыс бойынша істейді. Шығынның тең жартысын мемлекет дотация арқылы өтеп отыр. Өткен жылмен салыстырғанда кезектегі балалар саны 25%-ға азайған. Мектепке дейінгі тәрбие және оқыту. Қазіргі уақытта 3-6 жастағы балаларды балабақшамен қамту 95% құрады. Жаңа санитарлық нормалар мен ережелер қабылданып, соның нәтижесіне бизнес мектепке дейінгі ұйымдардың санның көбейтуге белсенді қатысуда. Олардың қатысуымен ашылған балабақшалардың саны жыл сайын көбейіп, 2017 жылы 85% құрап отыр, 2016 жылы 80% болған.